Отандық шоу-бизнеске Ваня Моцарт есімді әнші қосылды. Ол тіпті алғашқы бейне баянының тұсауын кесіп үлгерді. Сөйтсек, тың туындысын таныстырған әнші кәдімгі Иван Брюсов екен. Әйгілі классиктің есімін еншілеген Ваняның көзегені не? Бейнеклиптен бұрын жиналған қауымды толғандырған дәл осы сауал болатын. Оған Ваняның айтар жауабы да дайын. Иван Брюсов деген есім отандық шоу-бизнесте лирикалық ән айтып, сезімге толы шығармаларды шырқайтын еді. Ол уақыт бүгінде өтті. Мені көбісі Ваня деп атайды. Ал Моцарт менің рухани атауым. Осы сәттен бастап Ваня Моцарт лақабатымен шығамын. Ашы деп аталатын Ваняның жаңа жұмысы оның капоэйраға деген қызығушылығымен тікелей байланысты. Бразилиялық жекпе-жек өнері саналатын бұл спортта би элементтері де бар. Десек те, Брюсовтың бейне баянынан бұрын сахналық аты қонақтарға да маза бермеді. Біз оны өз арамызда Ваня Моцарт деп соңғы кездер атап кеттік. Талантты жігіт, неге олай атамасқа? Оның жеке шығармашылығындағы лақабаты болып қалады. Жарасым десім. Ваня өзіне өте қызықты лақабат ойлап тапқан тәрізді. Ваня Моцарт, салмақ десім. Мен үшін ол қазақстандық Моцарт болып қалады. Иван тың туындысының тұсау кесерінде өзге әріптестеріне ұқсап, отандық шоу-бизнестің басын қосуға тырыспаған. Кішігірім фуршет және оның қуанышына ортақтасып келген еті жақындары мен достары. Ал Брюсовты өзге қырынан танытқан бұл бейнебаян ертеңнен бастап музыкалық арналардан көрсетілмек. Серікқазы Аязбаев, Рыспай Ақыш, Ревью жаңалықтары.